Ассаляму алейкум! Детский мир балалар дүкені туралы естімеген жан жоқ шығар. Бірақ сіздер дүкен мен интернет дүкен бағасында біраз айырмашылық бар екенін байқадыңыздар ма? Яғни жай дүкеннен көрі интернет дүкенде арзандау болып келеді. Мен тек жүкті болған кезден бастап естіп білдім осы акциялар туралы. Сондықтан енді білмейтін адамдармен бөлісемін. Балаңыз дүниеге келгеннен кейін сіз 40 күн немесе 2 айға дейін үйден шыға алмасаңыз, осылай интернет дүкеннен балаға асықпай қажет заттарды таңдап, тапсырыс берсеңіз, өте ыңғайлы. Кейін оны жақындарыңыз әкеле салады. Ал енді бүгінгі тақырып – кибер дни немесе кибер вторник. Әртүрлі мейрамдарға қарсы Детский мирда кибер күндер басталғанда, акция, жеңілдіктер болады. Балалар тамағына, киімдеріне, ойыншықтар және басқа да көп тауарларға 15 пайыздан бастап 70 пайызға дейін жеңілдіктер бар. Оны өткізіп алмас үшін ұялы телефоныңызға Детский мир Казахстан приложениесін жүктеп алыңыздар. Егер телефоныңызда память болмаса, онда тікелей Гуглға жазып, магазин сайтына кіріп, оп-оңай тапсырыс бере аласыз. Енді толығырақ көрсетейін. Міне, каталогты ақтарып қарасақ, әр тауарға байланысты категорияларға бөліп, ыңғайлы етіп іріктеп қойған. Кибер дни басталған туралы телефоныңызға уведомление келіп тұрады. Және ашып қарасаңыз, қанша пайыз жеңілдік немесе қандай тауарларға екені дайын шығып тұрады. Ал астында барлық брендтерді көрсеттім. Мында мен смесь, подгузник және влажный салфеткаға тапсырыс бердім. Тағы бір ұнайтыны, әр интернет покупкадан кейін сізге бонустар жазылып тұрады. Мысалы, менде мынау тауарлар үшін 131 теңге жиналды. Тапсырыс берген соң сізге номер заказа туралы уведомление және тауарыңыз екінші күнге дейін отложкада тұрады деп ескерту келеді. Өзіңізге берілген номер бойынша тапсырысыңызды алып кетесіз. Интернет заказбен тапсырыс бергеннен кейін енді заказымызды алуға келейік. Мынандай ячейкалар болады. Так, 71. Алдыңғы сауда бойынша картама 565 теңге жиналған екен. Оны 6 айға дейін құртпай жинасаңыз болады. Осылай төлем жасауға келгенде, тіркелген телефон номеріңіз арқылы бонусты пайдалану үшін алып немесе жаңадан қосып береді. 95, 96. Отопление 565 тенге. Куда там? Заказды, бонусная карта туралы айттым. Личные данныйға аты жөніңіз бен телефон номерін жазасыз. Енді «Мои детиға» тоқталсақ, балаңыздың есімі мен туған күнін жазуға ұмытпаңыз. Себебі Детский мир дүкені туған күнге 3000 бонус сыйлайды. Егер бірнеше балаңыз болса, бәрін жазып қойыңыз. 3000 бонус балаңыз 12 жасқа толғанша жіберіледі. Айтпақшы, соңғы саудам бойынша 131 теңге түсті. Тағы қандай балалар дүкеніне байланысты акция мен сыйлықтар туралы білсеңіз, комментарийге жазып кетіңіз.